аянбай ата ордасы әл фараби. Асаған құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ібіліс адамды біраз бейікке шығартып бар, бірақ құлатады. Адам өз-өзіне мақсаттанып, мен дұрыс жолда жүрмін деп ойлайды. Өз-өзін басқара алмай, жалған ойдың жетегінде көңіл шарқ разы болады. Айналасындағылар түгел адасқандар, тек өздері ғана дұрыс адамбыз деп көз соқыр болып, көңілі қараңғы болып қалады. Көңілінде күдік болмай, жақсылықты алдан күтеді. Кеткендердің бәрі сондай адасу рахатында жүргендер. Бисмиллахиррахманиррахим. Адам ағзаларында түрлі химиялық қоспасы көп тағамдардан қорғасын сынып секілді ауыр металдар мөлшері артып, сүйек, сондай ақ жүрек қан тамырлары ауруларына ұшырау жиілейді. Зауыт фабрикаларда шығынға батыратын сынақтар болады. Сондай ақ өзен, көл, теңіздерде балықтар молайып саны артады. Сондай ақ ғаршылық қуаттардың белсенділігі артады. Тиісінше адамдарда тез шаршау, жүрек қағу, күйзелу, ойға шомылу секілді құбылыстар болады деген ақпарат алынды. Бір Алланың атымен бастаймын. Көріністе алақан ортасында күн тұрды. Көк нәр емге пайдалану етек алады. Шыршықталған қағаздансын. Бесабада апат. Жаңа қалада өрт қаупі тұр. Тартылыс күшке байланысты табан мен аяқтан дерт көбейеді. Күміс құны артады. 16 санымен келер жақсылығы бар. Ниса сүресі 17-ші аят. Қызбалықтан қан қараяды. Нышанды балалар дүниеге келе бастайды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Үлкендік сыйлаумен келер. Шучинскіде өрт апаты тұр. Жар қабақтан тану жақсылыққа жетелер. Менмендік суға батырар. Сағызда жүк көліктерінің жолдан шығу апаты бар. 7-ші сүре 7-ші аятқа байланысты оңдық. Қайырлы күн, құрметті әлеуметтік қауым. 8-ші шілде таң намазынан ақпарат. Қатты дауылдар тұрып, шығындар болады. Дауылдың қатты болғаны соншалықты, ағаштардың тамыры қопарылып кетеді. Сүйінбай Жамбыл аталардың өлең жырларын оқу керек, жалғану жүреді. Тілге шешендік салынып, көкеге салумен керіледі. Тылсымнан аталар пір болып қолдайды. Сұхбат барысында аталардан қолдау сұрап отыру керек. Базарда сатылатын құрттарда түрлі қоспалар қосылады. Сондықтан базардың құртын балаларға алып бермеген жөн. Ол құрттарды көбіне қолы тазармаған дәретсіз әйелдер жасайды. Сондықтан алақанның уы құртқа өтіп кетеді. Ата жолдық ақ білекті аналардың қолынан жасалған құрт шипа болады. Темір тұлпар тізгіндеп жүрген ер азаматтар, әйелдер жолға шығарда жол пірлерінен қолдау сұрап, жол садақасын беріп жүру керек. Әрдайым көліктің ішін тұзды сумен тазалап жуып отырған жөн. Қазіргі кездегі жол апаттарының жиілеу себебі ата-бабамыз сияқты жол пірлерінен қолдау, жол амандығын сұрап жүруді ұмытып кеткендіктен болып жатыр. Бисмиллахиррахманиррахим. 9-ші шілде ақшам зікірінен ақпарат. Айшана белгісімен алынған ақпарат. Ата жолын егеру, әлемге ұстаз бола білу. Оған жету үшін барынша табанды, барынша ынталы болу керек. Өйткені сен бейне бір тамшы мен тас тесетін су сияқтысың дегенін келді. Рахманрахим, таңғы зікірдегі ақпараттар. Арыстан көрінді. Одан өте көп көліктер жүріп келе жатыр. Тежелу деген үн келді. Бір ер адам бір аяғы жоқ, балдақпен тұрды. Одан әйел адамның екі аяғы дізеден кесілген көрініс болды. Етек жені ұзармаған әйелдердің аяқтары кесілер деген үн келді. Самал жел өткір қылыш. Қырмызыдай құлпырған гүлдер солып қалмасын. Қызға 40 үйден тыйым деген үн келді. Шамшырағың жағылып, биіктен бүгін тұрарсың. Нәрін алып дәнектің бойға қуат берерсің. Темір ошақтың үстінде ескілеу қазан тұрды. Біреу келіп қазанның ішіне маринаттаған тауықты
тауық етін салып жатты. Ішіне құмырадағы сұйықтықты қосып жатты. Ол қоспа адам ағзасына зиянды екен. Келесі көріністе қызыл трактор бидай шашатын тіркемесімен егістікте жүрді. Келесі көріністе ер адам көрінді. Әйел адамның қол сағатын аударып қарап жатты. Бауы сары жез металдан жасалған механикалық сағат болды. Жайнақта қорғанның есігінің қасында биіктеу сырғауылда қоңыр ескі арқан ілініп тұрды. Одан кейін көріністе үлкен жалпақтасты қаумалап итеріп жатқан ер адамдар көрінді. Келесі көріністе спортшы әйел адам көрінді. Ауыр атлетикамен айналысады екен. Штанганы көтеріп тастап жатты. Жоғары салмақта да алдыға шығып, жеңіп шығып, секіріп тұрды. Денелі әйел екен. Үсте далада шөпшілердің қосының қасында тастан жасап қойған ошақ көрінді. Үстінде бір құрап шай қайнап тасып жатты. Шайдың иісі мұрынды жарады. Отқа қайнаған шай дәмді әрі пайдалы екен. Даланы көрсетті. Тау құз тоздардың ортасында кәдімгі ер азаматтармен бірдей атсалысып басқарған әйелді көрсетті. Сондай өз басын көрсеткен жоқ, жерге жүрген жерлерін, тұрған жерлерін барлығы. Елім жерім деп көп қызмет атқардым. Сол қызмет аяқсыз қалмау керек. Ұрпақтардың ішінен жалғанатындар, жалғайтындардың өзі солай айтылды. Атын Рабия бегім деп сол барған жердегі кесенесіне кеп отырғаннан кейін сол кісінің сөзі болып естіледі ғой, барлық нәрсе айтылған сөздердің барлығы. Соғысының да бәрін басынан, қиыншылықтың да бәрін басынан жеңбейтін нәрсе жоқ деп белгі берді. Хабар көп жерге кетті, хабар тарады. Бұл жолдың жүріп атқанының белгісі, сендердің келіп зираттап кетіп атқандарың үлкен тірлік атқарды деп айтуға болатын нәрсе. Хабардың өзі, тараудың өзі, таралудың өзіне іс қосылып атыр деп есептеңдер деді. Сондай болып белгі. Жалындап бүгін жастарың жолында ата бастасын, біріне бірі сілтемей, қадамын нықтап басқасын, көршіден келер хабар бар. Қолдауын тауып әруақтар алып келер жолына, халыққа келер қуаныш, жақсылық жолын басқасын, көңілде қаяу болмасын, ерікті елдің жастарын күш қуат жалын бойында, қайратпен жігер жалындап, қосатын үлес мол болса, бастайды ата жолында, бірлігі бүгін жарасқан, екеуден қолдау табатын ерікті жастар жалындап келедеп ата жолына. Көрініс тау тас тылсымда тақуалы әулие әмбелер отырды. Орда өрнек оюға толды. Смер аналар келді. Ұлжан, Зере, Абай ата қолдауға алды. 45 сөзді оқыңдар. Үшінші сөзге мән беріңдер. 7-14 сан Құран кәрімнен зікір өлеңдерден жұбы бар. Нәпіл намазға мән беріңдер. Дұға тілектер қабыл болады. Жылап сұраңдар Алладан. Екі дүние қызығы тұр алда. Сенім, махаббат, ауыз бірлік керек. Армысыздар ма? Бүгінгі зікір көрінісінде екі жын келді. Ақ жын. Арстан баб бабаның ортасына келді де. Мына екі жынды айт дейді маған. Ордаға келді дейді. Одан кейін көктен үш ана түсті. Ананың біреуінде сәби бар қолында. Екеуінің қолында сүт бар. Мына ана қазақтың аналары Алланың алдында жылап тұрып, мүмкіндік бер деп сұрап алды. Ал енді қазақтың аналары осы сыйға таласын. Мынау сый деді, бірақ жұмбақ деді, бұл кімге келген? Ал енді осыған жарысын деді қазақтың аналары. Бүгін шілденің 8-і таңғы зікір, Қарамолда Баянбай ата ордасы. Әл-Фараби.
Асағым құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ібіліс адамды біраз бейікке шығартып бар, бірақ құлатады. Адам өз-өзіне мақсаттанып, мен дұрыс жолда жүрмін деп ойлайды. Өз-өзін басқара алмай, жалған ойдың жетегінде көңіл шарқ разы болады. Айналасындағылар түгел адасқандар, тек өздері ғана дұрыс адамбыз деп көз соқыр болып, көңілі қараңғы болып қалады. Көңілінде күдік болмай, жақсылықты алдан күтеді. Кеткендердің бәрі сондай адасу рахатында жүргендер. Адамның жаны мен тәнінің тазалығына байланысты сөйлеген кезде шыққан үні, дыбысы, дауысы айналасына түрліше әсер етеді. Жаны мен тәні таза адамнан шыққан үн шипа болады. Жаны мен тәні кірлеген адамдардан шыққан дыбыс өзге адамдардың жүйкесіне кері әсерін тигізеді, немесе ол адамның сөзінде ешқандай пәтуа салмақ болмайды. Қазіргі кезде ешқандай тазалық сақтамай, жартылай жалаңаш күйде ән айтатын әншілер әні арқылы қара қуаттарды көбейтіп жатыр. Әсіресе әдепсіз, есіріп, мағынасыз әндерді көп тыңдаудан исалаңдыққа, санасыздыққа, мәңгүрттікке түсіп жатқандар көп. Жалпы халықтың топастануына жылаңқы қыз өлең айтатын әншілердің үлесі зор болып тұр. Қазіргі кезде сахнада ән айтып жүрген әншілердің ішінде әні шипа болатын әншілер өте аз. Зікірді ата жолдықтардың әрбір сұхбатын тыңдағанда ем жүреді. Үйде зікір мен сұхбаттарды көп қосып қою керек. Балалар бұл сұхбаттарды мән беріп, түсініп тыңдамаса да, біртіндеп құлағына құйыла береді. Әсіресе тамақ пісіріп жатқанда зікірді қосып қойса, ол тамақ шипалы болады. Бісміллә рахмани рахим, Пірбекет бабадан, Маңғыстау анау түбектен бас көтерген аруақ, Пірбекет баба бүгінде қорғаны мен қолдауын салып өтті баршаға тылсым анау төрінен. Елің азып, жат қылықты қабылдап, салтыменен дәстүрін ұмытқа сап, әуле бастарын ластап, дәретсіз келіп жатқан пенделерді көріп, налып өттім. Кен жайым бар. Қызы бүгіннің қазақтың тәнін сатып көк пұлға, азаматы бүгіннің ащы суға малынып, көк түтінді жұтып, өз өмірін қысқартып, тектен ажырап жатқанда сынын салар өз әруақтары ұрпаққа. Тексіз атанып, жет атадан ажырап, жоғалып жатыр қаншасы қарагөз қазақтың бүгінде. Ауамен тарайтын ауру түрлері көбейіп, қолқа қабынып, өкпеге дем жетпей, қиналатын кездері бар пенделердің қарағалықтың ішінен алдағы бір күндерде. Білім саласындағы үлкен бұлықтар беті ашылып, тәрбие басы жолға қойылар, білім ұшақтарынан жемқорлар дан тазартып сыны түсер Алланың. Аталы жолының ақ туы биікке самғап, араларынан шығар орағауызды шындықты шырылдатып тұрып айтатын мықтылары бүгіннің деген ақпарат алынды. Бисмиллахи рахмани рахим, 7 шілде ақшам зікірден ақпарат. Орданың басы, ондағы орда басы. Орда ішіндегі қабырғалардың кей жеріне деспі қағып жатты. Аш көздер өлкесі екен, бір төбе тас көмір қатқан бүдірінде құбылжық еттің қалдықтарын шалқасымен жеп жатты. Жираптың бейнесіндегі түстер еденге гілем секілді жайылып кетіпті. Ащы сулар енді той тұмандарда саязданады. Жер құрылығында тікен жәндік ішіндегі уларын шығарып, тікірейіп, тікенімен улайды. Қара құмырсқа шыбын секілді жәндік екен, не алатын, не беретінін білмейтін, зұзылдап жәндік болған бейне екен. Пирамидадан шыға адам, иығына пирамиданы шапан етіп, іліп алған екен. Екі қолын кең етіп керіліп, пирамида шапанын түсіріп жіберді. Ата жолында бір еркек кісі мен асылып түрі өзгерді. Басында тақиясы бар екен. Бісміллә рахман рахим. Тербеліс саңы іске кірісті. Тұлпар тыныс сыйланды. Ескірген заң ел қажеттігін өте алмайтын.
ел бұрынғыша өмір сүре алмайтын тайға таңба басқандай кезең көрінуде. Күллі мұсылман қауымы жақсылық күтуде. Көл сулары ластанған, жер асты сулары бұрынғы деңгейден көп төмендеген. Ішкі ахуал түзелгені шамалы. Жастар санасы мен рухани ілім жоғарылауда. Түзелген тек жастар санасы мен рухани ілім жоғарылауда. Аруақ өзі араласар кезең. Алла күмі мен қазақтың болашағына жарық нұр түсті. Жомарт жандар көбеюде. Толарсақтан саз кешкен етігі мен су кешер заман тұр. Ұлт зиялылары пісіп жетілуде. Кемеңгерлікті меңгеру кезеңі келді. Жер ана сілкінуге даяр тұр. Күз деген үн келді. Тездетіп іске кірісіңдер. Темір құрсау қожалықтарға қатысты. Қорқпасын. Ауа райының күрт жайсыздығы шаруаның есін шығарар кез. Ерте қамтыған еселенер, уақытпен санасқандар сапаға жетер. Шоқ жұлдыздар жарқап шығар. Қият ата қолында қылышы бар. Қият ата деп түсті, қолында қылышы бар. Ат үстінде қап-қара аты бар екен. Үстінде басында ескіше бөркі бар. Қара шетінде несі бар домаланған ат ойлап атып шықты. Абай болыңдар деген қылышын көтеріп, абай болыңдар деген үн келді. Жер ана деді. Жер ана дірілі тіркеледі екен. Аруақтар ескертіп жатыр дейді. Құз жартастың басында тұрсыңдар, абай болыңдар деген үн келді. Сақ құлағата сақтандыруда деген көкейге үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі күнгі ақшам намазындағы көрініс бір екі ағашты өсіп тұрған тал екен, шерешін екен, шие. Соның екеуін көрсетті. Көгеріп тұр, біреуі әдемі балақтап кеткен көк. Екіншісі сәл сиректеу екен, көгеріп жақсы. Содан кейін бір дәу түп, екі түп жусанды көрсетті. Түбі тола енді. Содан бір құс келіп, жүзіп кеп, менің осы аяғыма кеп, еркелеп тұр жаңағы. Дәу құс екен, бұл қаз ба деп қоямын, үйрек ба деймін, тұмсық үйрекке келеді. Ай, үйрегі осы дедім, содан бір уақытта ол қарға боқ бетті, қарғаға айланды. Қарадан айланды да кетіп қалды, бір дәу торап келді қасыма. Сөйдім, маған басын шылғап, неған сүйкені беркелеп тұр, осы көрініс осындай болды. Бүгінгі алған ақпараттар мен көріністер. Бірінші ескі ауылды көрсетті. Екінші көріністе өзімнің ауылым, үлкен ауылым көрсетті. Үшінші көріністе аудан, жаңа Амангелді аудан көрсетті. Екінші көріністе Осман Батыр келді, Қытайдан қызыл әскер шықты. Біз сол қыз әскерге төтеп бергенбіз. Менің Ерасыл деген жауынгерім болған, жау ортасында қалып қашпаған, сөрде қаза тапқан. Мен өзім талай сатқындарды ішімдегі өз қолыммен буындырып өлтірдім, бірақ соным қате боп түзеді. Ал атаулықтардың еркектері, сендер еркек емессіңдер, естісіңдер, езіліп-езіліп жүріп алдыңдар, бәріңдік мақтан құры. Ал енді Қытайдың қызыл әскеріне ата жолдықтар төтеп бермейсіңдер. Бұл ата жолдықтар оңай тимейді. Қызыл әскер дегенді түсінетіндер түсінеді, түсінбейтіндер түсінбейді. Бұл соғыс дейді. Жамбылата қолдауыменен. Жамылып көрпе жатқанға береді Алла дейсің бе? Теріңді төкпей маңдайдан есіве келер дейсің бе? Бақыттың шамы жанғанда барыңды жұмса бойыңнан шығатын термен еңбегің келердеп сенгін есіве. Ұзаққа күткен әр уақытың қолдауы болып жатқанда кербездей балам керілмей, қимылда балам қимылда. Отаның оттан ыстық қой, отырып күтер жөн барма. Келген кербез пенделер кешіккен бақты білер ме?
ұмтылған жетер мұратқа, қалауын тапса амалдың, қолыңа берген кіліттің, аша біл құлпын ұмытпа. Білерсің балам бұл күнде, жасыбай батыр жаныңда, қолдауын салып өзіңе, артады үміт тағыда, қолыңа келген бағыңды бағалап ұста ұмытпа. Байлық пен бақыт бір емес, ұмытпа, оны ұмытпа. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Шүктібай ата. Алла тағала бүкіл әлемді еркіне жіберді. Адам баласы азды, ойына келген істеді. Енді бұлай бола бермейді. Жаратушы адамзатты қайтадан тәрбиесін алды. Аталы жол арқылы әлем тазалану басталды. Аталы жолдың өзінде ақпараты соғыс жүріп жатыр. Өзіне өзінің толық әлі келмей, білістің азғыруына түсіп кетіп жатқандар бар. Орта әлде тазарады. Екі ойлы болып жүргендер өз жолын таңдап алады. Күш жігері әлсіз адамдар сенімінен ажырап жатыр. Аруақтар істеген амалы мен ниетіне қарай електен өткізіп, іріктеп алады. Өздерінше көңілі толмай, жаңа бір рахат өмірді аңсағандар жалт беріп пердесін шешеді. Аталы жолға бұл да керек. Осылай орта тазарады. Әлақ көздерін жетеді. Алған Сарқытжан Әлдіханқызы. Алла жолда адам мен ондайда, аруақтан, адамдықтан болдайда, алыс қайын.